Халықтың діни және құқықтық сауаттылығын артыру мәселелері бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстарының тиімділігі. Облыстық ақпараттық түсіндіру тобы мүшелеріне арналған оқыту семинары осылай деп аталды. Дін ұстай алсаң қасиетің, ұстай алмасаң қасіретің. Бүгінде дінді жамылып өздерінің жымысқа әрекеттерін жүзеге асырушы топтар көбейгені жасырын емес. Оқыту семинарына қала мен аудандарда әлеуметтік салаға жауапты мамандар, ішкі саясат бөлімінің басшылары, теологтар мен имамдар қатысты. Оларға исламтанушы Асқар Акимжанов Диобант мектебінің қалыптасу тарихы және діни саясат ұстанымдары тақырыбында дәріс оқыды. Зайырлы мемлекеттерде әркімнің қалаған діни бағытты ұстануына еркіндік берілген. Алайда азаматтардың діни сауатты болуы, дәстүрлі және жат ағымды ажырата білуі маңызды дейді семинарға қатысушылар. Қазіргі уақытта сонымен қатар әлеуметтік желілерде де бағанағы жат ағымдардың арбауына түсіп қалатқандар көп, әсіресе жастар. Соның алдын алу мақсатында, соған түсіндіру мақсатында, білімдерін арттыру мақсатында осы топ негізгі осы ақпараттық түсіндіру топтар жұмыс істейді.